Мемлекет басшысы үкімет пен Маңғыстау облысы әкімдігіне өңірдегі су тапшылығын шешуді тапсырды. Ауылында ауыз су жоқ екенін айтқан Мұнайлы ауданы тұрғындарының шағымына президент назар аударды. Облыста әсіресе жаз мезгілінде су жетпейді. Қажеттілік тәулігіне 77200 текше метрге дейін барады. Ақтаудың өз басына МАЭК энергокомбинаты теңіз суын тұшытып берсе, Мұнайлы ауданына Каспий тұшыту зауытынан құбыр арқылы келеді. Кәсіпорын күніне 23000 текше метр су шығарады. Соның 13000 текше метрі мұнайлыға тиесілі. Бірақ қазір кәсіпорында сорғы қондырғысы істен шығып жөндеу жүріп жатыр. Осыған байланысты су беру мөлшері тәулігіне 10000 текше метрге дейін азайған. Зауыт қуатын биыл 40000 текше метрге дейін жеткізу жоспарланған. Осы мақсатта үкімет резервінен 5,6 миллиард теңге бөлінді. Осы зауытымыздың су қуаты 40000 кубометрге, тәулігіне 40000 кубометрге жеткізіліп, ол Мұнайлы, Қарақия және Түпқараған аудандарының елді мекендеріне қосымша жіберілетін болады. Осы қыркүйек айының аяғына шейін барлық жұмыстарды біздің жоспарымызда барлық жұмыстарды бітіру бар. Сол қазан айында біз зауытымызды іске қосамыз деп отырмыз. Қазір оған барлық жұмыстар дайын. Зауыттың жұмысын барлық модернизацияны түгел аяқтап іске қосу үшін.